Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен қауым. Балалық шаққа саяхат бағдарламасының бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының президент сыйлығының иегері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, журналист, сазгер Серік Жанболат. Ассалаумағалейкум, сәке, қош келдіңіз. Енді мынау талбесте тербеліп, жұпар изін жұтып өскен ауылдың жайына әңгіме айтып берсеңіз, сол ауылға бір саяхат жасап өтейік. Мынау сіздердің бағдарламаларыңыздың өзі балалық шаққа саяхат деп аталады екен ғой. Саяхат деген сөздің өзінде үлкен мән бар, иә. Саяхат деген кезу ғой, иә, дүниені шарлап. Ал сен өткен дүниені шарлап кететін болсаң, міндетті түрде ат басын тірейтін жерің ол менің туған жерім. Менің туған жерім сол қазір Шығыс Қазақстан облысы, бұрынғы Семей облысы, Абай ауданы, Қарауыл селосы. Шыңғыстаудың бауырайы, арқаның төсі. Мінекей сол жер. Ауылыңыз бір үлкен ауыл болды ма? Білмеймін, мен бала кезімде өте үлкен ауыл сияқты болатын. Кейін кезде барып қарасам, енді аудан орталығы ғой былай. Бірақ біздікі көп үлкен жолдардан шалғай жатқандықтан, қазір кейін кезде барып қарасам, кішкентай ғана ауыл екен. Негізі сол отбасында қанша адам болды, қанша бала, қанша қыз? Мен енді шал кемпірдің баласы болғандықтан олардың алтыншы баласы болып есептелдім. А бірақ былай енді өзіміз негізгі әке шешеден төрт ұл бір қызбыз. Негізгі әке шешем ол кісілер, ол менің әкем райком секретары болды, белгілі журналист, сазгер, бүкіл арқаның жұртына белгілі әндердің авторы Мейрамбек Жанболатов. Шешем Үміт Күнжәлелова, ол кісі де белгілі. Сол кісінің оң қолы, сол қолы, аяғы, басы болғанда, ол кісі әлі бар, шешем, Құдайға шүкір. Әкеміз қайтыс болған. Ал мен өзім Райхан деген үлкен шешемнің қолында өстім, қара шаңырақта. Сол өмір бойы сол көзімізді ашқаннан қой бағып, қи ойып, сөйтіп өстік. Ойнап қайту үшін далаға, балалармен ойнап келу үшін алдымен қораны тазалау керек. Малдың қиын тазалау керек. Әйтпесе оны бітірмесең ойнау жоқ. Еріксіз жан таласып, сабақтан келе салып, киімді ауыстыра салып ойнау керек қой. Ол үшін не істеу керек? Онда ой, да, ол және біздің жақтың қысы қандай? Ана қи деген, жапа деген қатып қалады мұз болып. Оны гүрс, гүрс соясың. Сөйтіп оны жинап далаға шығарасың. Малға жем шөбін бересің, суын бересің. Және де мәге бала кезде бір естелік маған да, мына сиырларға зау болатын. Су тасу үшін емес. Енді ол құдықтан алып, құдықтан су құясың ғой. Бұл сиырлар деген жегенде жақсы ғой, сүтін ішкенде жақсы. Бұл шелек-шелекпен су ішкен кезде бар ғой қыстыгүн. Анау қолың қатып қалатын мұз болып, анау құйып жатасың, іше береді, іше береді. Қазіргі кездің балаларының ойыны бөлек. Үйден шықпай ойнайды. Бұрын бізді үйге кіргізе алмайтұғын, қазір баланы үйден шығара алмайсың дейді. Сондай сіздердің кездеріңізде қандай бір ерекше ойындар болды мысалы үшін? Жанталас бәрін жиналып ойнайтындай. Енді футбол түсінікті енді қазір кезде, хоккей түсінікті. Бізде бәріміз де ауылда ләңгі тептік. Қолғапты бүйтіп орап жібересің де, немесе байпақты орап орап аласың да, сыртын жіппен, кедір жіппен орай саласың да, сонымен ләңгі тептік. Асық, әрине асық. Асық деген бұл үлкен экономика, бұл үлкен бір саясат. Асық деген бұл үлкен қолөнер ғой біз үшін. Ол кезде әлгі кәдімгідей сақаны алып ап, оның мұртын шауып тастап, мына тәйкі жағын тесіп, ішіне қорғасын құйып, содан оны білдірмеу үшін астын егеп, оған әлгі мына капа дейді ғой, әйне мынау бір балық дейтін дүние. Соны сақаның екінші жағына жағып, ананы білдірмеу керек қой. Оны қорғасынды өлшеп қиясың. Неге десең, көп құйып қойсаң біліп қояды. Тағы жаман. Тағы жаман, ол ойнатпай қояды. Ал енді сіз қазіргі мына біз қоғамымыздағы елеулі тұлғалардың бірісіз. Соған жету үшін, сондай болу үшін әрине жаңағы бұлақ көрсін көзін аш дейді ғой. Сіздің осындай журналист болғаныңызға, осындай жаңағыдай керемет азамат болып тәрбиеленгеніңізге, сол балалық шағыңызда бір әсер еткен кездер болды ма? Бір нәрсенің мысалы үшін.
Немесе үлкен әжеміз жаңағы ертегімен үйретті ме екен? Болады ғой мысалы. Ол енді бар ғой. Өте жақсы, керемет дүние жаңа айтып отырғаныңызда. Әрине, мен елдегі бір белгі тұлғамын ба, тұлға емеспін ба, ол жағын мен баға бере алмаймын. Бірақ мына бізде азамат болып ер жеткізу үшін, елдің азаматы болуға ұмтылдыру үшін ауылдағы кез келген нәрсенің әсері болды ғой. Мысалы қараңыз, қой бағып жүрмін далада. Қой бағып жүрмін, содан кейін қой бағып жүрмін, бірақ сақал келді атпен қасыма. Атына қарап тұрмын, ассалаумалейкум деп амандастым. Сосын ақсақал тұрды да, әй бала, кімнің баласысың деді. Мен ойланып қалдым. Мен енді Жанболат атамды көрген жоқпын ғой. Ол кісі ертерек қайтыс болып кеткен. Жанболаттың баласымын деуге. Мен өмір көргенім үлкен шешем Райхан. Тұрдым да айттым, енді Райханның баласымын дедім. Әлгі қарап тұрды, қай Райхан ол дейді. Айттым, мына Мираш деген баласы бар, Молдаш деген баласы бар, Болат деген, Мұрат деген балалары бар, Райхан деген кісі дедім де. Содан ол кісі біледі ол кісілердің бәрі. Ол кісілер біреуі екі ауданды басқарып отырған кісілер де, біреуі бір сапқызды басқарып отырған, біледі бәрін дана кісі. Бірақ жорта тағы да сұрап тұр да, білмеймін мен ондай Райханды. Молдашың кім, Мирашың кім, әкеңнің атын айтшы өзі деді. Тұрдым да, Жанболаттың баласымын деді. Айналайын-ай, Жанболаттың баласысың ба? Айналайын-ай, ол керемет, осындай белгілі адам болып еді ғой. Анау, мынау деп атынан түсті да, нақсы. Атынан түсті да, атқа мінесің ба деді. Атқа мінесің ба? Қызығып тұрмын ғой. Мініп алдым. Мінем деп алып, ете қап, атқа мініп алдым. Бір айналып шауып келдім. Айналайын деп басымнан сипап, атынан мініп кетіп қалдым. Ал енді қойды қайтарып ауылға келетін кезді ойлаймын ғой. Мен үлкен шешем, ондай қайсар, ондай жүректі, ондай еңбекқор адам бүкіл ел жұрт біледі. Райхан десе сол кісінің атын айтады. Қалайын білмейді менің шешемді депті. Менің әкелерімді қайтып білмейді ол. Бәрі аудан басқарып отыр. Неше сондай біздік енді әулетіміз сондай үлкен әулет болды. Содан кейіннен ойласам, ол кісінің мына мені азамат болуға көрсетіп кеткен екен. Еркек болып сөйлеуге. Мына әулеттің баласы болуға, үлкен әкенің баласы болуға көрсетіп кеткен екен. Көрдіңіз бе? Мен оны кейіннен ұқтым. Жоғары кластарға келген кезде барып түсіндім. Көрдіңіз бе? Жай ғана солысымен атқа мінгізді, кетіп қалды жай ғана. Мінекей, осындай тәрбиелердің арқасы, не болмаса үлкен шешем, жаңағы Райхан шешем өте қатал адам. Еркелетеді мені, күні бойы еркелетеді. Бірақ жұмысқа аямай салады. Міндетті түрде есіктің алды таза болу керек. Міндетті түрде малдың жемшөбін уақытында беруім керек. Енді еңбекке аямай салады. Еңбектен тура кей уақытта қойдың астын қиын ойып шығарған кезде ана тезірек көбірек шығарып тастайын деп арбаға толтырып аласың да, оған шаман келмейді. Белің қайғиды. Ана омыртқаң бүйтіп құрысады да, бірақ сонда да ана тырысып бітіру керек қалайды. Басқа сенен басқа шықтым істеймін. Міне осындай еңбектің арқасы деп ойлаймын. Сол тәрбие менің ойымша. Әлі күнге дейін мысалы мен телевидениеге шығып жүргенде, басқа газетте істеп жүргенде кейде отырып таңғы 4-5-ке дейін отырып қағаз қараймын ғой. Сол кезде кей уақытта үйдегілер таң қалатын, қалай шыдап отыра бересің деп үстелдің басында. Сөйтсе сол мынау адамға сол кезде берілген қазір сол әлі күнге сенің бойыңда қалады екен. Сен еңбектен еш уақытта қашпайсың. Менің ойымша ең бастысы осы. Сіз жаңа сол үйдегі 6-шы баласы болдым дедіңіз. Сізден үлкен енді жаңа көкелеріңіз, ағаларыңыз, жаңа үлкен апамыздың балалары. Солар жағынан қиналыс болған жоқ па? Сәулеш деген апайым болды. Сол екеуміз үлкен немеренің үлкені болғандықтан сол үйде өстік қой. Сонда олар бізді өздерінің жалғасы деп көреді. Ана менің әке шешемнен қызғанады. Ана оның балаларынан бізді бөлек қояды. Өздерінің. Бірақ енді
арасында шапалақ шеқ балатын уақыттар болады. Кейде мысал үлкен ағам үйленіп жатыр. Үлкен ағам деген алдындағы шешемнің кенжесі, үлкен шешем. Бірақ менің ағам ғой алдында. Сол үйленіп жатыр. Сөйтсем мен мал жайғауды бәрін ұмытып кетіппін. Есімнен шығып кеткен той ғой. Бала ғой, той. Содан ол мені енді тартып-тартып жіберді. Теуіп-теуіп, құйрығына теуіп-теуіп жіберді жамбасын. Сол кезде ана шешем түк айта алмайды. Бүйтіп жүрді. Туған шешемді айтам да. Ал үлкен шешем енді ол дұрыс деп тұр. Сонда әрінгі дейін кейде ойлайым сол. Әй, ағаларың кейде бар ғой, қатал болып кетеді. Қатал болады. Иә, қатал. Мен өз басымнан өткен ғой, менде тура сияқты болады. Қатал болып кетеді. Ана сені өзінің інісіндей көреді де, аямайды. Ана дұрыс болсын дейді де. Ал сен одан басында қорлық көрсін деп ойлайсың ғой. А бірақ жек көресің. Бірақ өскеннен кейін бар ғой, сол жеген таяқтарың, сол нұқық балғаны, ұрсық балғанның бәрі саған тәтті болып кетеді екен. Сіз енді сазгерсіз. Сол сазгерлік өнер бойыңызға берген сол жаңа дарын кішкентай кезіңізден басталды ма? Өлең айту немесе жаңағы домбыраны кім үйретті сізге мысалы? Әкем белгілі композитор ғой. Соның әндерін тыңдап өскеннен кейін ба, ол күні бойы отырып алып мына халық әндері, халық композиторларының әндерін үйде отырып аңыратып тұрып ән салады да. Баласың, соның аузына қарап отырамыз. Сол ақындап сіңе береді екен. Мысалы мен қазір Біржан Салдың, Ақан Серінің әндерін естіген кезде бірден анау бір екі нотасын естісем болды, анау маған келіп қона береді. Неге десеңіз, маған сынып қалған бала кезден солай. Сондықтан жаңа әкеміз композитор, анамызда өнерде жүрген азаматтың бірі болды. Сіз журналист. Енді әндерді жазасыздар. Түріңізде ұзын бойлы, жаңағы жас кезінде суреттер қарасаң, тазы бір әртіс, дайын әртіссіз де, неге актер болмадыңыз? Немесе расында да композитор болып, жаңағыдай басқа мамандыққа неге кеттіңіз? Кішкентай кезіңізден сол жаза білдіңіз бе? Әлде сондайға жақын болдыңыз ба? Мынау өнер тек қана бір жақты болмайтын сияқты ғой. Иә, ол өзі адамға бір тұтас келсе, ол өзі қайсын қаларың та кейде білмей қалады екенсің. Сондықтан енді мен бала кезімнен көргенім әкем журналист. Журналист аудандық газеттің редакторы болған. Сөйтіп-сөйтіп көтерілген адам ғой. Сондықтан болар, мен журналистиканы өзім қалап алыппын. Қалай қалап алғанымды да білмеймін. Мен өз әйтеуір шимайлап жүрем ғой бала кезден бері. Содан сол жолмен бір жолата жүріп кеттік. Сондықтан ол, бірақ мен оған мен әнші болуым керек еді, немесе композитор болуым керек еді, өнердің жолын қалауым керек еді деп ойламаймын. Мен өзі сол журналистиканы қалағаныма шын мәнінде бақыттымын. Таңдағаным. Бірақ журналистикада өнердің бір саласы мен. Әрине. Кішкентай кезіңізде бір армандаған біздің кезімізде де космонавт болу мода еді ғой негізі. Сіздің балалық шағыңызда бір осындай болсам деген армандаған кездеріңіз болды ма? Осы міне қызық осы нәрсе бар ғой. Мына мен журналист боламын дегенде есімде мен 6-шы класста оқып жүрген кезде журналист боламын деп айттым. Бірақ мен оның өзінде журналистің сөз мағынасын түсінбейтінмін. Өйткені менің үйде еститін журналист, журналист, енді әкем журналист болды ғой. Сондықтан шығар. Мен журналист боламын деп бірінші рет айтқаным есімде 6-шы класта. А оған дейін рас мынандай біздің әулетте былай болды. Елге қызмет, елге қызмет деген бізде кредо. Бізде негіз ірге тасымыз. Біз бала кезімізден сөйтіп тәрбиеледі. Сондықтан мен қой бағып жүрген кезде мысалы енді 4 оқисың ба, үш оқисың, қой бағып жүресің ғой далада. Сол кезде ойлап, таудың төбесіне шығып, ойланып отырасың. Мына шіркін-ай біздің ауылға ана жерге ағаш өсірсе, мына жерге алма бақ салса, мына жерден су ағызып қойса. Кішкентай кезіңде. Иә, өйткені телевизордан көргенің, ана көресің ғой, телевизордан көресің, гүл жайнаған бау бақшаны көресің. Басқа темір жолды көресің, басқа дүниелерді көрген кезде, сол кезде қиялдап, енді бізге күні бойы айтатын елге қызмет, елге қызмет ету керек. Ел деген сөз бізге. Сондықтан шынымды айтайын, бала кезден қиялдап жататын, мына жерге асфальт салса, ана жерде кен орны болса,
Сол енді не ғұрлым өркендеп тұрса біздің ауылда. Қазіргідей балаға бай бол, машина сатып ал, үй сатып ал, тәрбие жоқ. Елге қызмет ету керек. Елді өркендету керек та. Осы дүние өмір бойы сынып қалды. Бұл мен журналистикаға алып келген дос шығар. Мүмкін. Елге қызмет ету керек деген дүниеде. Сол сондықтан мен рас ойыма бірінші түскен дүние, аузыма бірінші түскен сөз журналист болды. Журналист мамандығы. А оған дейін нақты бір осындай мамандық иесі болсам деп ойлаған жоқпын. Менің ойлайтыным осы елге қайтып қызмет ету керек. Мысалы, бізде Қарауыл төбенің етегінде бір кішкентай ғана мынандай сай бар. Сол сайдың түбіне келіп отырамын, қараймын. Мына жерде неге сай бар? Яғни бұл жерде бұлақ болған ғой. Басқа жерде неге сай жоқ? Айналасы түгел жаңғыз төбе ғой. Үлкен. Соның бір ақ жерінде сай бар. Неге бұл жерде сай бар? Яғни бұл жерде соның кейін әлгі жерді қойып алған кезде әлгі жерде барып шұқылап бейді. Қазан мүмкін су шығатын шығар деп та. Өйткені біздің ауылда су тапшы. Шыңғыстың ішіне кірген кезде әрине суда, нуда, ағашта бәрі бар. Сайраған құс керемет еді. Ал Шыңғыстан бері шыққан кезде ауылдың айналасында тақыр. Сол кезде ойлайтын шіркін мына жерден былай су ағызса, мына жерге бөген қойса, таудың суын тоқтатып ап. Сол бала кезден қиялымыз сол, шынды айтайын ба? Сол бала кезде қиял бар ғой, әлі күнге дейін кейде түнде жатқан кезде бар ғой, әлі күнге дейін тура сол ойды жалғастырып жатамын. Бірақ енді менің ойым қазір кішкене өсіп кетті, биікте өскен шығар енді. Бірақ сол бала кездегі елге ауыл аймағымды жайнатсам, көркейтсем деген бала кездегі армандар. Сол арман қалып қояды екен. Әлі күнге дейін сол арман бар іште. Енді мынау тай мініп, асық ойнап, шауып жүріп, еркелеп жүргеннен кейін бірінші сынып деген болады. Біздің кезде бірінші класс дейтін. Соған кіргеннен бастап сен өмірің сәл өзгере бастайды. Басқаша өмірге қарайсың, еркелігің артқа қала бастайды. Сіздің ұстаздарыңыз қайсысы есіңізде? Бірінші класс, екінші сынып, үшінші сынып деген сияқты. Өміріңізде бір ерекше естелік қалатындай. Енді ол шынын айту керек, ұстаздарым бәрі есімде. Бәрі есімде. Ұмытқан жоқпын. Біразы қайтыс болып кетті. Бірақ жылылықпен соншалықты еске аласың. Ауылдың мектебінің өзі үлкен бір кәдімгі дәстүрлі мектеп еді ғой. Ол ұлттық тәрбиенің бір ошағы болатын. Біз соны көріп өскенімізге мен шынында да әлі күнге дейін тәнті болам. Сыныптастарымды, класстастарымды әлі күнге дейін біз әлі күнге дейін араласып тұрамыз. Класстастар. Бұл класстас деген өмір бойы ғой. Өмір бойы кететін адамдар екен ғой. Өздерінде бір бізді бала кезімізде сұрамайды ғой, мынамен дос боласың ба? Мынамен жақын боласың ба деп сұрамайды, әкелетті топырлатып әкеп 30 балам бір бөлмеге тыға салады, болды. Сонан кейін жақсы көрсең де сол, жаман көрсең де сол, сол өмір бойы солармен ақыры сол бір-біріңе көніп кетеді екенсің. Міне әлі күнге дейін класстастармен араласамыз, жақсы араласамыз. Керемет балалық шақты сізбенен бір сәтте жаңа өз сіздің балалық шағыңызға саяхат жасап өттік бүгін. Енді балалық шаққа саяхат жасау деген ол ойынға тоймайтын бала сияқты ғой. Біз айта беруімізге болады, айта беруімізге болады, еске түсіреміз. Оны еске түсірген сайын қайтадан жасарған сияқты бола береміз. Бірақ енді уақыт деген төрешіміз бар. Құрметті телекөрермен, біздің де осы балалық шаққа саяхат бағдарламасына арналған уақытымыз аяқталды. Сізден бірге сонау балалық шаққа саяхат жасаған танымал журналист Серік Жанболат ағамыз. Үлкен рахмет айтамыз келгеніңізге. Сіздерге рахмет. Сіздердің балаларыңыздың балалық шаққа саяхат жасаған кезде керемет еске түсетіндей бір естеліктер болсын деп ойлаймыз. Рахмет. Жақсылықпен жүздесейік, құрметті телекөрермен қауым. Қош сау болыңыздар.